Армысыздар ағайын, эфирде білу маңызды. Біз бүгін президент Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген мақаласындағы бірқатар маңызды мәселені талқылауды жөн көріп отырмыз. Ал студиямыздың қонағы мемлекет тарих институты директорының орынбасары Амангелді Қашқынбаев. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирде жұмыс жасаудамыз. Экранда көрсетілген телефондар арқылы бізбен хабарласып, өз сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Сонымен қош келдіңіз тағы да. Енді президенттің мақаласы жарияланғанына да біраз уақыт болды. Ол жерде көптеген рухани елдік мәселелер айтылды. Жалпы осы мақаладағы туған жер бағдарламасы, жалпы осы мақаланың салмағы туралы сіздің пікіріңіз қандай? Біз қоғам болып алдағы уақытта қандай жұмыстарды атқаруымыз қажет? Рахмет. Біріншіден енді көтеріп отырған мәселеге тікелей келетін болсақ, бұл қоғамдағы рухани даму, рухани жаңғыру деген сияқты мәселелер негізгісі осы идея ғой. Менің ойымша, біздің елбасы президент Нұрсұлтан Назарбаев біздің ішімізде жүріп, ішімізде жатып, сыртқа шықпай жүрген көптеген мәселелердің үстіне бір нүкте қойған сияқты. Солардың төңірегінде өйткені қаралған мәселелер, оғысының айтқан ойлары соған топа түс келіп жатыр. Соның ішінде, мысалға айтатын болсақ, сіз айтып отырған туған ел бағдарламасы. Неге осы мәселеге біз көп назар аударуымыз керек? Неге осы туған ел деген мәселенің төңірегінде көбірек айтуымыз керек? Туған ел мәселесіне біздің қоғам бірінші рет келіп отырған жоқ. Мысалы 1998 жылы бізде тарих жыл деп аталған. Сол уақытта да осы мәселеге назар аударылды. Бүкіл о кезде 15 облыс болатын болса, сол 15 облыстарға тарихшылар және басқа мамандар шығып, ел тарихына, жер тарихына назар аударды. Бірақ өкінішке орай, менің ойымша, ол іс соңына дейін жеткен жоқ. Өйткені сол жолдарға, сол экспедициялардың барысында назар аударылған мәселелер жазулы қағаз үстінде қалып қойды, көпшілікке жеткен жоқ. Бұл енді басқа бір жерде, басқа бір уақытта кеңінен айтылатын ой шығар. Ал айтайын дегенім, неге туған ел, неге туған жер, тағы да сұрақ туындайды. Мына кеңестік идеологияның бір өкінішті жері осы мәселе қарастырылмай жатты. Біз жас ұрпақты дейміз, немесе қоғам мүшелерін тәрбиелеген уақытта көбінесе абстракты түрде тәрбие берген сияқтымыз. Мысалы біз айтамыз, Ұлы Отан соғысы жылдары дейміз, көптеген азаматтар ерлік көрсетті дейміз. Сөйтеміздегі бір белгілі бір топты 70-80 жылдар бойы есімдерді атап келді. Yeah. Мен оған ешқандай қарсылығым жоқ. Мысалы, егер де Сұлтан Баймағанбетов ерлік жасайтын болса, оның алдында міндетті түрде Александр Матросов тұру керек деген сияқты. Yeah. Немесе, Нұркен Әбдіров үлкен ерлік жасайтын болса, оның алдында міндетті түрде басқа бір ұлттың өкілі тұру керек. Неге олай? Менің ойымша осы нәтижеде біз көптеген өзіміздің еліміздің, өзіміздің жеріміздің, туған еліміздің батырларын ұмыта бастадық. Өкінішті болса да мен айтып кетейін бір мысалды. Мысалы мен өзім осы Ақмола облысы, Атбасар ауданы, кішкентай ғана Қосбармақ деген ауылданмын. Осы Қосбармақтан Ақан Құрманов деген кеңестер отағының батыры шыққан. Ол Днепрді шабуыл жасау кезінде қаза тапты. Кейін 80 жылдары соғысқа арнап ауылдың да ескерткіш қойылды. Ал қазір ол ауыл жоқтың қасы, он шақты ғана үй қалды, ал ескерткіш тұр. Егер де біз кезінде осындай бір жоғарыда айтып отырған ойдың төңірегінде туған ел мәселесін көтеретін болсақ, мүмкін біз бұған бармас па едік. Енді бір осы жерде тағы бір мынандай сауал. Сіз өзіңіздің шығармашылығыңызда жалпы ғылым жолында Ілияс Есенберлинге өте көп көңіл бөлесіз, иә? Осы орайда енді кез келген ұлттың рухани жаңғыруы, рухани алға ұмтылуы оның тарихымен тікелей байланысты. Ал Есенберлинді біз тарихи сондай жабылған, бізге айтылмай келген тарихты қайтадан көрсетіп, бүкіл әлемге, қазаққа танытқан адам ретінде білеміз. Енді осы орайда осындай Ілияс Есенберлиннің рухани мұрасы, атқарған еңбегі, қазіргі уақытта осы президенттің бағдарламасы, жалпы тәуелсіздік жылдары қандай салмаққа ие болмақ, жаңа қайта түлеуі осы Есенберлин сияқты үлкен алыптардың мұрасына біз қандай көзбен қарауымыз керек? Рахмет, сұрағыңыз өте орынды.
жаңағы басталған әңгіменің бұл жалғасы болу керек сияқты. Өйткені бір жағын алып қарағанда Ильяс Есенберлин досарлық біздің жерлесіміз деген сияқты. Бірақ Ильяс Есенберлиннің шығармасымен айналысқан уақытта, творчествосымен айналысқан уақытта, мен бұл тұрғыдан қараған жоқпын. Ол адасарлық екен немесе басқа деген сияқты. Оның жазушы ретінде ұлылығы, адамгершілігі, кең ойшылдығы, ел жер қамын қатты ойлау деген сияқты. Мысалы, оның шығармаларымен жақсы таныс болатын болсақ, біз білеміз, ол адбасар туралы көп айтады. Ал біз адбасар жөнінде енді ғана біле бастадық, қандай орын алған деген сияқты, мәдени ошақ, зиялы қауымның жиналған жері деген сияқты. Міне, осы негізде, одан кейін екінші бір мәселе бар. Ол өзінің тарихи шығармаларын жазған уақытта себептерін айтады. Неге осы мәселеге келді дейді де айтады. Маған ықпал еткен, әсер еткен үлкен бір көріністің бірі бұл Какпай деген. Жергілікті ақын болған, қырғыз деген сияқты. Біз дейді Балуан көл деген жерге жаз уақытта жиі баратынбыз. Осы жерде біз кешке жақын жиналып алты бақан ойнаймыз, ақсүйек іздейміз деген сияқты. Көп ойын ойнаймыз. Және бір белгілі бір уақытта ортаға сол Какпай ақын шығып, домбырасын алып деген сияқты түрлі-түрлі жырларды айтады. Соның ішінде қазақ батырлары туралы жырларды айтатын, анау жер ұйықты іздеп жүрген қазақтың кезіндегі белгілі ақындар, жыраулар деген сияқты. Міне соған соларды көп тыңдайтын дейді. Міне осы маған қатты ықпал етті дейді. Менің ойымша осындай әсерде жүрген Есенберлин бара келе үлкен бір мәселенің төңірегінде ойлана бастады. Жаңағы айтқан жер мәселесі бар, туған ел мәселесі бар деген сияқты тәрбиелік маңызы. Бірақ сол ұласып келеді тағы ұлт мәселесіне келеді, ұлт тағдырына келеді. Егер де шындап айтатын болсақ, Есенберлинге мен қалай бардым? Маған қатты әсер мені ойландырғаны, оның қазір біз айтқан көшпенділері үш жеке-жеке романдардан тұрады ғой, Алмас қылыш, Жанталас, Хан кене. Мен алдында Алмас қылыштан қылышты іздедім ғой енді. Бұл қару деген сияқты, иә, біреудің жанын алды, біреудің жанын мұрнының ұшына келтірді деген сияқты. Сөйтсем оның ойы мүлдем басқа екен. Алмас қылыш деп ол қазақ халқын айтады. Қазақ халқының рулардан тұрғанын айтады. Міне олардың кереметтілігін айтады. Сөйтіп келеді тағы айтады, міне кімнің қолында осы алмас қылыш, яғни халықтарды құрататын рулар кімнің қолында болса, сол керемет дейді. Одан да әрі келеді тағы, ол айтады, енді ұлт өзінің бір даму шегіне жетті, мемлекет құрды, әрі қаратай өзінің даму жолдарын іздестіріп жатыр. Енді әрі қаратай айта беретін болсақ, әрине ой көп. Осы сіздің сұрақтарыңызды негізге ала отырып, мен тағы да бір ойды айтқым келеді. Біз көбінесе осы ұлт жаңағындай үлкен мәселелерді, туған ел немесе ел тағдыры жөнінде мәселелерді көтергенде, әрине Ильяс Есенберлинді айтамыз. Оның шығармаларын аттап кету мүмкін емес. Бірақ егер де біз Ильяс Есенберлинді толық түсінгіміз келсе, оның 17 жылдың ішінде жазған 19 романын жақсы білуіміз керек. Соның ішінде мен мысалы айтар едім, «Қатерлі өткел» деген романы бар. Бұл «Қатерлі өткел» ол зиялыларының тағдыры. Оның ішінде бар «Мұхитта жүзген қайық» деген сияқты романдар бар. Міне осы екі романды алып қарайтын болсақ, бұл жаңағы біз айтып отырған көшпенділерді толықтырып, соның кейбір көмескі қалған жерлерін аша түсетін сияқты. Яғни келесі сұраққа көшсек, енді бұл өте кең тақырып, өте үлкен, бұны сағаттап айтуға болады. Өкінішке қарай біздің уақытымыз шектеулі, сондықтан әр мәселені бір қысқаша шолып, соған бір экскурс ретінде өтіп отырсақ. Енді тағы мынандай маңызды сауал, жаңа Есенберлинді айттық, рухани жаңғыру бағдарламасы бірінші кезекте өсіп келе жатқан ұрпаққа бағытталған. Себебі ертеңгі мемлекеттің тізгінін ұстайтын солар. Осындай көшпенділік мәдениет дедіңіз, жаңа қазақ зиялыларының аманаты, осының бәрін жеткізу үшін біз қазір сіздер болып, біз болып қандай жұмыс атқаруымыз керек, жалпы мына халқымыздың рухани діңгегін қалай сондай жақсы шегелеп, жастардың қолына ұстатуымыз керек. Өте орынды да әдемі сұрақ. Кейбір сұрақтарды сіздер қойған нұқты мен ойлап отырмыз, менің ішімде қарап отырсыздар ма сіздер деген сияқты, ойланып жүрген мәселелер ғой. Шынымен, біз бүгінгі ұрпақты айтамыз. Бүгінгі ұрпақты қоғамның, еліміздің,
болашағымен байланыстырын. Шын менен, қарап отырсақ, біздің егемендік алғанымызға 25 жылдан асып бара жатыр. Ескі ұрпақтың орнына жаңа ұрпақ келе жатыр. Мысалы, мен қатарлар, менің замандастарым, 50-60 үстіндегі азаматтар деген сияқты, олардың менталитеті бөлек. Олар басқаша ойлайды. Көбінесе бір мәселені түсіндірген уақытта артқа қарайды. Я, кеше осылай болып еді, кеңестік заман былай болды деген сияқты айтаттағы, сосын айтады, әй шіркін ай деген сияқты. Ал бүгінгі болып осы, мінекі егемендіктің бірінші күндері дүниеге келген азаматтар қазір 25 келіп отыр. Олардың менталитеті мүлдем басқаша. Сондықтан мінекі біздің елбасы Назарбаев мырза осы мәселені қозғап отыр. Қозғап отыр. Заман өзгерді. Заманның өзгеруіне байланысты сана сезім де рухани қажеттіліктер де өзгеріп отыр. Біз бұрынғыдай кезінде осылай болды екен дегенді айта отырып, соны шегелей алмаймыз. Оны басқаша бір көзқарастармен түсіндіру керек. Міне біздің айтып отырған қазіргі айтатын негізгі идеямыз, негізгі ойымыз осында жатыр. Ал енді жаңа сіз бір сұрақты тағы да жақсы қойып отырсыз. Бұл енді қалай осыны іске асыруға болады? Мен енді аз болсын, көп болсын, ғылыми салада, білім саласында жұмыс істеген адаммын. 40 жылдай болыпты, жоғарғы оқу орнында сабақ бердім, одан кейінгі 10 жылдай мемлекет тарих институтында. Қарап отырғаным, ойлап отырғаным, біз бір мәселені айтқымыз келеді, айтамыз. Мына үлкен буын дейміз ғой, ересек буын деген сияқты. Деймінді кішкене бір өкінем. Осы біздің айтып атқан ойларымызды біздің ұрпақ қалай түсініп отыр. Ал егер де біздің айтқанымызды олар түсінбей жатырса, неге олай деген сияқты. Жауап бір уақ. Өкінішке орай, біздің кейде жастарға айтып отырған, жаңа ұрпаққа айтып отырған әдемі ойларымыз өзіміздің істеп жатқан тіршіліктерімізге, іс-әрекеттерімізге сәйкес келмейтін сияқты ма деп ойлаймын. Сондықтан мен қазіргі уақытта ғалымдардың негізгі міндеті осы ойларды ғылыми тұрда бір талқыға салып деген сияқты бір пікірлерді нақтылап шындыққа лайық келетіндей қылып және де сол шындықтың іске асатындай жолдарын деген сияқты ойларды қарастыру керек пе деп мен ойлаймын. Жалпы енді қазір Экспо 2017 Астанада жүріп жатыр, бүкіл мемлекеттік деңгейдегі жобамыз. Шетелден көптеген көрмелер келіп жатыр, Египеттен, Қытайдан. Бұл енді әлемдік деңгейдегі мәдениеттің шекара білмей шартарапқа тарайтын бір көрінісі. Жалпы енді қазақ мәдениетін әлемге қазір таныту ісі қалай деп ойлайсыз? Және осы істе тағы қандай мақсат межелер бар сіздің ойыңызша? Жоғарыдағы контекст дейміз ғой енді, айтқан ойлардың негізінде қарайтын болсақ, мысалы, осыдан бір 30-40 жылғы көріністер менен бүгінгі көріністерді салыстыруға болмайды. Арасы өте алшақ. Кезінде мысалы қазақ өркениеті туралы, қазақ ұлтының мәдениеті туралы, қазақ ұлтының кешегісі мен бүгінгі деген сияқты мәселеге келген уақытта әлем мүлдем танымайтын. Бұны тіпті керек десеңіз совет халқы, көп халықтың бірі. Орыстар деген сияқты. Совет халқының деген сұрасы орыстар деген сияқты айтады. Неге олай болды? Өйткені кеңес үкіметінің бір жіберген үлкен қателігі бұл ұлт мәселесіне деген немқұрайлық. Ал қазір біз айтамыз, ұлт мәселесі дегеніңіз бұл өшпейтін мәңгілік нәрсе. Ұлт ол бір күндік емес, бір ғасырлық емес, мыңдаған ғасыр тіпті одан да асып болашақ деген сияқты. Енді сіздің сұрағыңызға байланысты айтатын болсақ, әрине қазіргі уақытта қазақ елінің мәдениетін, қазақ ұлтының мәдениетін басқа елдерге дәріптеу бір деңгейде жүріп жатыр. Бірақ мүмкін әлі азда шығар. Біз осы қазақ мәдениетін, қазақ өркениетін, қазақ ұлтының өркениетке қосқан үлесін кейде алтын адаммен теңейміз. Мүмкін мен дұрыста айтпай тұрған шығармын. Бірақ солай. Вот мінекей алтын адамды Францияға апарды, алтын адамды анда апарды, мында апарды деген сияқты. Бір жағынан бұл дұрыста шығар. Бірақ оны апарған уақытта біз сол алтын адамның туралы қалай түсіндіріп жатырмыз. Кезінде ғылыми конференциялар болып жатқан уақытта
бір шетелді қалым мынандай бір ойды айтты. Сіздерде алты адам бар дейді. Бұл керемет қой дейді. А егер де дейді, біздің елімізде, біздің жерімізде алтын адам табылса, онда біз қазір осы асқақтап аспанда жүрер едік. Мүлдем басқа болар еді. А сіздер сол алтын адамның қасиетін, алтын адамның құдіретін, кереметтігін әлемге паш ете алмай тұрсап. Ал енді қазір неге олай болды? Өйткені кезінде алтын адам табылған уақытта түрлі ойлар болды ғой. Бұл бір көшпелі мәдениеттің, өтіп бара жатқан біреулер қалды ма деген сияқты, бұл қазақ. Ол кезде идеологиялық мәселе басталды. Ал енді қазір алтын адам бізде қанша болды? Бесеу ме, мен сандан да ажырап қалдым, алтау ма? Өкінішке қарай бізге берілген уақыт шектеулі деп бағана айттық. Уақытымыз да таяп қалған екен. Сізге осындай асыл уақытыңызды бөліп, келіп, жан жақта әңгіме сұхбат құрғаныңызға, бізге сондай пайдалы ақпарат бергеніңізге көп рахмет дейміз. Жұмыстарыңызға тек табыс тілейміз. Себебі осы рухани жаңғыру, патриотизмді жастардың бойына дарыту мәселесі тікелей ғалымдарға, сіз сияқты интеллигенция өкілдеріне тікелей байланысты. Сондықтан жұмыстарыңыз тек қана алға баса берсін. Көп рахмет сізге. Рахмет, рахмет. Мен де қуаныштымын келгеніме. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.